Нахши Босса, Сежанго Канки, Звелюберю на Карайсе, Бусатха, Кабартумал Карнджиша, Ундаволан, Беркау Маханала, Ишблес, Измейджунг, Разлан Мариам Шагрейтеми. Россия правительство башчысы Дмитрий Медведев Ростовтай өттірген кенеште шендігілі сұрамлаға келішкен елмілік техникан Аслам Халда чығаруыны елмілік чүліге технологиялы жанлы болшылық беруін үсінден де барғанды сөз. Бүгілікті Россияны елмілік бөлімінде техника малан жаңыртуға жұраланы бардырылған ішлі бек мағаналы сандадыла. Елмілік керекілі келіп ішленген техника малан санын көп етерге кереге енші стратегияда да белгіленеді. Айтылады. Ақырын болса да, Қабыртымалқарда да технопарк айнайды. Елмілікін айнатуын оқырау программасын себеплегенден Республикан агропромышленность комплексы жаңы күч алғанды. Озған 5 жылға Республикан елмілікчілер 1 миллиардтан аслам сом бағасы техника алғандыла. 2015 жылдан башлаба Қабыртымалқар жаңы федерал программалыдан біріне қатшырықты. Олда елмілік бөлімін айнатуға себеплек етерік ішледен біреді. Артек екін ішінде Қабыртымалқарының басшысына құлығын болжалы қалды толтырған Юрий Коковта әнші приемна 26 адам болғандыла. Алан көбісі республиканы басшысына үйірлері түшкен қиын жашау болмын үсінден айтып, ол ұзда болушылық тілегенділі. Бір қалма брашене, регионға инвестициялық келтіру біле ішсізліктің сорулары бұла да байламлы болғандыла. Хар обращениен үсі біле толтыру власт органлаға бұйрықла берілгенділі. Жылын башынан бері Юрий Коковқа приемға 90-дан аслам адам келгенділі. Сукан аузында белгілі Украина назмучу, Сурачем Ақылман Тарас Шевченко туған күнін белгілей, ана атын жүрткен тау төппеге шыққандылы. Украинадан Қабыртымалқардан адамға қатысып бардырылған альпиниадаға ертеден бері қазырланғандыла. Аны сылтауы таулаға бірінші кере қалада болғандыла олсанда. Таулаға шыққаннан соң оны өткенділе маршрут қалай болуға керегін үсінден. Бұл жолаушылыққа қатысқан жаңыз бір түшіру болғанды 3500 метр биіктікте алғышлағандыла аны түшіруілген халықлар аралы күні біле. Қайтшылан бір қауымы техника малын қазырлай тұрғанда ветераллауы жырлап тепсепті көлерін көтіргенділі. Бұл қадырлан бізге Украинадан келген қонақладан бірі Роман Кравцов бергенді, ол бұл жылы үшілікін үсінден фильм қазырларықты. 9 мартта белгілен азымычыны туған күнде экспедициян келечілері ана атын жүрткен тау төппеге шыққандыла. Черек районы администрация басшысы Теміржаланы мақтыда қатышқанды бұл. Келе-келе тұрғанда, маға бұл сұқан ауызда асламысы Украинлі мінгенлі бек бейтілерінің мұнда Днепропетровская правда да пикті барды, заря барды ала атағандыланды, анда ала атағандыла. Аны себеплі 200 жыл толғанына келген кенділер. Ну, мағанасы не затты? 8 мартта өлген еткенді. Біздің 8 мартта көтірген кенділі, Шевченко 8-інде өлген еткенді. Аны себеплен туған күніне деп, 200 жылына украинлі жоқларымыз келгенлері бізе алабыла аланы бұлай бұқиын замалада тұтып, көтіріп, халқыланы бір-бірлерінің ортасын жұмшақ етерсе, қолымыздан аяма алай анеткеміз. Башына менген қиын еді, алай бек түрсілеп қарап, біздің жаштарымыз үш өлі мінгенек, үш талы жаш мінгенекті алабыла бірге. Башынан, Шевченканы, қаясыны башынан ала Украинаға телефон бұла айтқан үлі мінген біз. Біздің біле бірге үш малқару жашта бардылар деп. Аны себеплі. Бұл экспедиция қатшықаланы барында ойымлары берді. Украина бұл Россияның халқларының арасында бір-бірін аңыламасшы сылтау жоқты. Бұлай бірге бардырылған ішілен қайырынан ол бірлік күчілене барады деп тәчерткенділі бұл экспедиция қатшықалы. Қабыртымалқар Қырал Аграр университетінің мекемінде олимпиялық чемпион Асланбек Хуштов жәшті өліні тұтышуыны баша-баша түрлерінен чілкілеріне үреткенді. Пекинде 2008 жылының олимпиадасында хорлаған ұста Гөжев Асланбек Хуштов бірлік атлы клубының келекчілері бетімешкенді. Асланбек Хуштов татамиге шығып, жәшедімла бірге жәрі өтіп алан соруларынан жауаплағанда. Спорт жалды министерствоның келекчісі білдіргенге көре мұннан арда жәш түрлі белгілі спортшыларымызға түбешуіле құрап бардырыл ақшы түрлерден бірі болықты. Спортның башқа-башқа түрлерінде жетшімі күрешкелеріне де құралықты бұл ұзда түбешуіле. Біздің бері бізге бөліне заман бұл шаладым. Сотта күнні қалы. Тамлы 11 сағат 40 минутта жаңалық лобы сақлаймын. Сау қалыз.
Бүгін қабартым алқарда күн бұлытты бола чыла тұрлықты. Күн дүз зоз күрінді 3 градус, Мингетау тересінде 4 градус суықлық, Тырнауызда 3. Бақсан, Чегеннер қала шахарлада 5 градус, Майын Прохладын райолада 6, Теркемлескен райолада күн дүз 5 градус, Қашхатауда 2, Нәчікте 4 градусты бедіреділі күнлік халына қараушылады.